Армысыздар, Абай телеарнасының көрермендері. Бүгін мен өзімнің осы Абай шығармаларындағы әйелдер бейнесін, Абай шығармаларындағы ғашықтық сезімді мынау ортаға салайын деп, сіздерменен бір сұхбаттасайын деп, пікірімді айтайын деп мына қонаққа келіп отырмын. Жалпы мынау Абай төңірегіндегі айтылып жатқан үлкен-үлкен қадау-қадау мәселелердің барлығы бұл бәріміз білеміз деп те айтуға болмайды. Өйткені Абай жаңа маған дейінгі осы болған хабарларды да қарап жатырмыз. Сол кезде Абай әр заманына қарай өзі тың тақырыптарды шығара береді, тың тақырыптар шыға береді. Енді жаңағы ғашықтық деп жатырмыз сезімді білдіруде Абай шығармаларындағы. Абай шығармаларындағы ана, әйелдер бейнесі деп жатырмыз. Міне осы төңіректе мен бүгін Абайды өмірге әкелген, оның анасы Ұлжан, оны қазақи тәрбиемен тәрбиелеген, оның әжесі Зере, Абай ұнатқан, Абай сүйген сұлулар, мынау Тоғжан, Айгерім, Абай менен бір әдемі жолдастық сырлас болған мынау салтанат сияқты бір керемет керемет мынау жастар білуге керек тәрбиелігі мән бар кезеңдерге тоқтағым келіп отыр. Енді бүгінде алдыменен бұны бастамас бұрын мен мынаған тоқтар едім. Жалпы Абай, Абай туралы, Абай Мұхтар Әуезовтің Абай жолы туралы мынау мектепте өте жақсы дұрыс жолға қойылған. Мынау мектепке дейінгі балаларда, мектепке келгеннен кейінгі 1-ші сыныптан бастап, осы 11-ші сыныптың аралығының барлығында Абайды оқытады. Абай өз мәнінде қазір бағдарламаға толық енген. Одан кейін жоғарғы оқу орындарында, тек қана филология факультеті мен журналистика мамандықтарында ғана емес, жалпы кейбір жоғарғы оқу орындарында Абай тану бар. Абай тану ол басқа да мамандықтардың барлығы оқитын арнайы курстар бар. Міне осы арқылы біз Абайды бүгін жан-жақты біліп жатырмыз. Абай жолы роман эпопеясындағы заңғар жазушы Мұхтар Әуезовтен ештеңе қалған жоқ. Бәрін жақсылап тәтпіштеп тұрып талдап осы жетеріне жеткізді жетеріне. Ал енді біз соны қалай алып жатырмыз? Біз нені үйреніп жатырмыз? Біз нені білуіміз керек деген мәселелер әлі де болса бізді қатты ойландырады. Бүгінгі қараңыздар, бүгінгі жастарда Тоғжанның бойындағы нәзіктік бар ма еді? Салтанаттың бойындағы адамгершілік, ақылдылық бар ма еді? Айгерімнің бойындағы міне қараңыз, өзіне тән, әйелге тән ондағы да бір керемет сезім, сұлулық бар ма деп жастармен көбірек сөйлесеміз. Сол кездерде әрине бар. Керемет отбасынан шыққан, тәлім тәрбие алған қыздардың қылықтарын көргенде сол Абай жолындағы керемет ақылды қыздарды көріп біздің болашағымыздың барына кейде қуанып отырамыз. Анда енді екінші жағынан қараңыздар. Ал мынандай бір өрескел мінездерін көріп, олардың анау сөз саптауларын көріп, білім деңгейлерін көріп, кейде соған қатты қынжылып қаламыз. Ойпырмай осы отбасында айтпадым екен, шіркін-ай отбасында осындай қыздар, қазақтың қыздарына тәрбие бермедім екен деген сияқты ойлар әрине бүгінде мазалайды. Сол мазалағанда шығар осы тақырыпты, осы айта отырайыш, осы тақырыпқа басқаларда тек қана зерттеген адамдар емес, зерттеген ғалымдар емес, басқаларда көңіл бөлсе екен. Осыны бір отбасындағы тәрбиенің ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі ғой, аналары да қарасы екен деп. Мынау Тоғжа мен Айгерім бұл қазақ сахарадағы Татьянасы, Джулеттасы, Консуэласы деп жатады. Иә, ләйлісі, шырыны дейміз біз, иә. Осындай асыл, осындай керемет қыздардың бойындағы Абайға деген
махабаты, Абайдың осы керемет отбасынан шыққан тәлім алған қыздарға деген махабатын Мұхтар Әуезов қалай береді? Міне ендігі мәселе осында болсын. Тоғжан мен Абай жолыққан уақыттағы бір керемет дүние, мынау Тоғжанның бойындағы керемет сезім. Абай сөйлеген уақытта кім Тоғжанның тек қана бір ұяңдығы емес, анау Абайдың, ақылды Абайдың, адамгершілігі мол Абайменен сөйлесіп тұрғанын өзі сезініп, сондай бір ел кейін қадірлейтін керемет Абайдың әрбір сөзі Тоғжанға бір керемет әсер етеді. Бұны осы Абай жолы романында Мұхтар Әуезов керемет келтірген. Ал енді осындай Тоғжанына қол жетпей, осындай Тоғжаннан айырылған кезде Абай қандай болды? Абай қандай болды? Абай тек қана Тоғжанын іздеді. Тоғжанменен осындай бір-бірменен іштей керемет ұғынысқан ғашықтардың сезімін беруде Мұхтар Әуезов қысымды керемет шеберлікті көрсетеді. Абайды Тоғжанмен екеуін сөйлестіріп, екеуінің арасындағы бір сезімді әдемі суреттейді. Одан кейін Тоғжаннан кейін Айгеріммен кездескен уақытта Айгерімді өзі білесіздер, бәрі оқыған, мынау ұйықтап жатқан уақытта Айгерімнің айтқан әні Тоғжанның айтқан әні. Тоғжанды елестетіп барып, міне Айгерімге ғашық болған. Сөйтіп барып енді Айгерімге деген оның бір керемет сезімі, оны Тоғжан деп, Тоғжанға сондай болған керемет қолы жетпеген, қолдан шығып кеткен Тоғжанның бүкіл Тоғжанға деген сезімін Айгерімге төгеді. Ал енді бір уақыттарда сол Айгерімнен қатты көңіл қалатын уақыттарда болады. Ал енді тағы да осы жерде бір тағы бір соғып кетейін, айналып, бұл мынау кімнің Ұлжаны? Абайдың анасы. Осы Айгерімді ұнаттым, Айгерімді алам, Айгерімге құда жіберіп осындай осындай бір жақсы сезімдемін. Оны енді мен осы Айгеріммен бақытты болам деген уақытта оның анасы Ұлжанның бір айтқаны бар. Сен байқа, бұл кейін осының ашысында, тәттісінде өзің көресің. Сондықтан да ойланғаның дұрыс. Бұл жерде нені айтқысы келіп отыр? Мысалы, бір көргенде адамның сыртқы сұлулығына, бір әдемілігіне ұрынып қалып, кейін сезімі өзінің ойлағанындай, оған деген махаббаты, оған деген жаңағындай ғашықтығы өз ойынан шықпаса, Абай қалай болады екен деген анасының бір сақтығы болатын. Бірақ Абай Айгеріммен үйленді, Айгеріммен жақсы керемет тамаша өмірді бастады. Енді Абайдың басына бір қиыншылық түскен уақытта, осы кезде қасында болса да Тоғжан жоқ, Айгерім үйде, енді мынау салтанатты алып келеді. Салтанаттың ауыл қыздары менен қала қыздарының арасындағы бір тәрбиелік, нәзіктік, адамгершілікті алып келетті. Енді Абай менен салтанаттың арасындағы бір диалог әңгімелерді жіберетті. Сосын енді кім Абай үлкен ой үстінде болады. Енді Абайдың салтанатқа деген бір әдемі сыйластығын қарап, оның деңгейін өзінің Айгеріммен салыстырады. Міне оқудағы ең басты мақсат мынау ғашықтық деген, махаббат деген сезімді біз ойыншыққа айналдырмай, бұл адамның тағдыры екендігін, адамның бойындағы бір керемет қайталанбас. Адам оны бір көзбен көрмейді, қолмен ұстамайды. Бұл сезімді қайтсем осы мен түсіндірем деп, Абайдың төңірегіндегі керемет Абай сүйген қыздардың, Абай сүйген сұлулардың маңайында сөз қозғап жатады. Осыны біз неге қазір ала алмаймыз? Неге осыны біз балалардың бойына сіңіре алмаймыз? Кейде Абай жолын оқытқан уақытта біз көбінесе ғашықтық деген сөзімізден махаббат дегеннен кейде біз аулақтау кетіп қалатын сияқтымыз. Одан көрі Абайдың өзін жеке көрсетіп, Абай ғұлама болған, Абай ақын болған, Абайдың қара сөздерінде керемет бір философиялық ой жатыр дегенді біз көбірек басып айтамыз. Абай, ал Абай
нағыз махаббат иесі. Абай нағыз ғашықтықты дұрыс сезіне білген. Абай Айгерімнен бір кішкентай көңіл қалып, осындай қатты ренжіскенде Айгерім төгіп-төгіп Абайдың көңілі қалатындай керемет сөздер айтады. Сол кезде Абай осы сұмдық қылып сүйген мынау менің ғашықтығымды, менің осындай махаббатымды осы әлі де Айгерім түсінбеген ба? Ал енді сонда мен бұны кімнен табам? Осы ойды қайдан алам деген сияқты өзі жеке бір далаға кететті. Мынау психологиялық параллелизм дейді ғой. Табиғатпен сырласады. Сол табиғатпен сырласып тұрған уақытта Абайдың ішкі жан дүниесінің бәрі бір босап қалған сияқты. Бір ұзын селеу. Қасында ештеңе жоқ, бір барлығы босаған уақытта Абай өзінен өзі бір ішкі жан дүниесінің барлығы бір сол кездерде бір тіреу болатын, сүйеу болатын, сол кезде бір жанына бір ләззат беретін, сондай бір қазақ қыздарын, қазақ әйелдерін, ғашық болатын қыздарға деген бір керемет. Енді адам кейде мен осыларды өзім неше жылдан бері талдап айтып келе жатырмын ғой, кейде бір тілмен түсіндіре алмай қалатын бір кезеңдер болады. Қалай айтсам екен деген сияқты. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы бітпейді, іштегі ғашықтың жарасы дейді. Ал енді Абай, Абай өлеңдерінде де, Абай қара сөздерінде де, Абайдың поэмаларында қай шығармасын алсақ та, Абай бұл ғашықтық деген, махаббат деген мәселелерді өмір жалаң айтпайды. Қай шығармасын оқып талдасақ та, оның астарынан осы бүгінгі біз айтып отырған тақырыптарды тауып алуға болады. Абайдың өлеңдерін енді болса да мектепте де Абайдың өлеңдерін талдап жатамыз ғой. Ал менің осы Абай жолы роман эпопеясындағы Абайдың мынау махаббат деген мәселесіне бас махаббат пен ғадауат дейді. Махаббатсыз өмір бос. Оны тіпті енді әрқайсы осы махаббат туралы айтылған уақыттарда өзі тілге тиек етіп жатады. Абай жолындағы махаббат тағыда мен айналып келіп осы Абай жолына қарай кете беремін ғой. Абай жолындағы махаббат тек қана Абайдың өзінің басында ғана емес, Абайдың сол кездегі маңайындағы жастардың арасындағы мынау заманның кішкене қатыгездігі, мынау қыздарды өзінің сүйгенін емес, сол кездегі салт дәстүрге өзінің теңімен құдалас болған адамдарға, немесе өзінің тең емес адамдарға қосып атқан уақытта бұларға араша түсуде, бұл енді Абайдың мынау ғашықтық дегенге, Абайдың сол енді махаббат дегеніне қайтадан оралып отырады. Осы Абай жолына қалам тартпаған кемде кем жазушылардың арасында болсын, ол ақындардың арасында болсын, жалпы өнер адамдары болсын, қайсысы да соның ішіндегі енді мынау ғашықтық дегенді өте терең түсініпті, және оны халыққа беруде де сондай бір үлкен еңбек сіңірген Мұхтар Әуезовтің еңбегін бағалап мынау жастарға беру жолы. Және осы жерде тағы бір айтатыны, мынау тек қана оқымады деп қана балалар жастарды кінәлау емес, иә? Осы кездерде мынау балаларға қалай осы тақырыпты түсіндіру, игерту. Мынау Қанипа Бітібаеваның керемет методикасын қазір бүкіл мектептердегі Абай жолын оқытқан кезде пайдаланатын, қолданатын мынау оқытушылардың кейде былай жалпы айтып кеткенімен осы махаббат, ғашықтық деген кезде көбісі айналып та кетеді. Міне осыны ашық түрде әрқайсының өзінің атауы менен, неге мысалы Абай мысалы материалдық жағынан ешқандай жоқшылық көрмеген, Абайдың барлығы өз деңгейінде жақсы ортадан шықты, ақ деген алғыс, қара деген қарғыс, тек қана Абайдыға не жетпеді? Абайдың өзінің сүйгеніне қосылу ғана жетпеді, ғашықтық. Мысалы, Ділдәға келіп қосты. Ділдәға қосылғанда Абай 15 жаста болды. Сол Ділдәні, мысалы, Абай ұнатқан жоқ, бірақ әкенің сол кездері уақыттағы әкет тәрбиесінен, сол кездегі заман тәрбиесіне бағынды. Ал енді одан кейін өмір бақи ол өзі сүйген адамын іздеді.
Ya sol Toğjan'ın töngirəgində Aygerimdi tapdı dedik. Endi osındай мәселелерді кәдімгідей Абай Мұхтар өзіп жазған Абай жолының ішінен тауып тұрып, астын сызып көрсетіп, балаларға, жастарға бір үлкен тәрбиелік мәні бар нелерді, цитаттарды келтіре отырып, бір жазба жұмыстарын берсе дейім. Sosun sonu özlerine taldatsa jastar tüsünse degenimiz ғой. Қазір қалы бәрі Абай емес, бәрі Тоғжан емес. Осыны енді қалай сіңіреміз деген сияқты бір үлкен-үлкен мәселелерді осы Абай жолынан алып, беру жолында біздің мынау педагогтарымыз, біздің мынау ата-аналарымыз немесе үлкендердің мынау жастарға беретін үлкен тәрбиелік мәндері болса екен деген ниетпен айтып отырмын. Енді осы бүгінгі айтқан ойымызды қорытындылай келе, мынау Абай жолындағы мынау ғашықтық, махаббат мәселесі және ақын Мұхтар Әуезов неге тоқталды екен ерекше деген бір сұрақ туады. Өзі жақсы өмір сүруде, бақытты болуда, мынау отбасындағы болсын, қоғамдағы болсын, елдегі болсын, бір керемет дүниенің барлығының бір бастауы ол махаббат. Ол анаға деген, жерге деген бола береді. Ал енді Мұхтар Әуезов осы жерде ең бірінші, егер жарасымды жұптар болатын болса, өз алға қойған мақсатын өзінің жүрегіндегісі орындалған азаматтар, ол қоғамды да дұрыс құрады. Ол болашаққа да дұрыс қарайды. Ол қазақтың тарихының дұрыс түзеліп, қазақтың дұрыс әрғарай жасауына да осы сезім, махаббат, ғашықтық дегеннің де үлкен әсері бар деп есептеймін. Міне сол себептен де жастармен жұмыс деген уақытта осы мәселеге көбірек көңіл бөлеміз. Адамның көңілі түзу болатын болса, адамның ойындағы орындалса, адамның жүрек қалауымен өз отбасын құрса, ол қоғамды құруға толық мүмкіншілігі келеді. Сондықтан да осы Абай жолын әр қырынан оқытып атырмыз ғой, осы қырында есте сақтағанымыз дұрыс болады. Жастарға тек қана жақсылық, жастарға тек қана қуаныш, өздері құрған шаңырағын әр қарай жалғастыратын жақсы ұрпақ әкелуге, тәрбиелеуге махаббаттың да, ғашықтықтың да қосатын үлесі бар деймін. Қош, сау болыңыздар.